Құрметті мұсылман бауырлар, енді мен бүгін сіздерге сабақ ретінде емес, таныстық ретінде келіп отырмын. Сабақ ретін, иншалла, осы келесі сабақтардан кейін, осы әр дүйсенбі күні ма, сол енді белгіленген уақытқа қарай, иншалла, бастаймыз ба деп отырмыз. Ол сабақтың реті, енді мен ойлаймын, бір күні Абубакр ибн Джабир аль-Джазайри деген бір кісіге, ғалымдар, енді сонда бір ірі ғалым кісі, сол кісіге шәкірттері болсын, адамдар болсын жиналып келіп, бұл кісіден сұрапты, өтініш сізден, әрбір мұсылман адамға ең керекті болған осы бір осы өмірдегі ең қажетті, ең маңызды нәрселерді бір жинап кітап қылып жазып бересіз ба деген екен. Сол кісінің өтінішінен бұл кісі «Минхаджул Муслим» деген кітап жазады. Өте тамаша кітап, оқып байқасаңыз, сондай бір көркем жазылған кітап. Мен осы кітаптың желісіменен жүрсем ба деймін, өз басым енді әдетімде, бірақ бір кітапты аударып беру, немесе бір кітапты толығымен бүйтіп айтып беру әдетім жоқ. Енді ол бір кітап ашсам, оның жанында бір 4-5 кітап бірге кетеді да. Сондықтан сол кітаптың желісі ғана болады да, яғни сол кітаптың түбі, маңызы тұрады да, бірақ жан жағынан енді басқа кітаптардан, басқа жақтардан жинап алып келуге әрекет жасаймыз. Және де осында имам бауырларыңыз айтып жатыр ғой, негізі мен өзімді ғалым деп санамаймын, мен ғалым емеспіз әлі. Өзім білім талабасымын, иншалла осы сіздерден осы бір 4-5 ақ хадис артық білетін шығар мен. Бірақ жан-жақта сөйлеп жүргеннен кейін ба, иншалла енді барынша әрекет қылып сіздерге осы жүрегіміздегі барын, ұстаздарымыздан көрген ілгенімізді иншалла бірге сол нәрселерге, сол бір білім өңіріне желіп қайтсақ, сояққа экскурсияға сіздерді шақырам мен иншалла. Сөз басын мен өзім кішкентай түртіп таныстырып өткім келіп отыр. Мен есім Арман болады. Өзбекстанда оқыдым. Өзбекстанда оқыдым бірінші кездер, сол 90-шы жылдары, 92-93-шы жылдары. Сол жақтардан білім алдым, бір 5 жылдай оқыдым. Енді ұстаздарымның енді ірілерін айтсам, Алауддин Мансур біреуі, сол кісіге араб тілінен емтихан тапсырғанмын. Одан да басқа-басқа ұстаздарым бар еді. Сонан соң бертін келіп, Алла жол салып, Йемен деген жерге сапар шегіп, сояқта біраз ұстаздардан тәлім алдық. Онда да 5 жылдай тәлім алдым. Енді аздап Құран жаттағаным бар, Құранның бәрін жатқа білем енді, бірақ дегенмен енді мықты қарымын деп айтамаймын. Аздап енді хадистен де біраз ұстаздардан алдынан өткіздік, Сахих Бұхариді, Муслимді толығымен, Абу Дауды естіп шықтық. Сахих Муслимнан риуаятқа ижазам бар. 4 масхаб фиқ бойынша сабақ беруге, сол жөнде, сол оқыған білімді түсіндіріп беруге одан да ижазам бар. Шаукани имамның жолыменен болса да. Басқа-басқа осылайша енді кішкентай білім жолын бастадым. Иншалла Алла оңынан берсе, иншалла біраз оқысам ба деген әлде әрекетім бар. Әлі де ізденіс үстіндемін, біраз-біраз кітап оқығандай бар, бірақ қазір кітап жазуға уақытым жоқ. Мүмкін жалқаулық шығар. Иншалла енді дұға қылсаңыздар, сол жалқаулықтан құтылып алсақ, иншалла жақсы болып қалармыз. Енді өз басым Кентаудан шықпаймын. Бір таудың арасына кіріп алғанмын, соның арасында жатып уағыз жасаймыз. Қазір Құранды басынан аяқ аударуға әрекет жасап жатырмыз. Аудару деп айтпай-ақ қояйық, түсіндіру деп айтайықшы. Себебі менің бұны бүйтіп бастаған себебім, қазір байқайсыздар ма, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссалам мысалы өзінің дінін алып келгенде бірінші орында Құранмен келген, дұрыс па? Құранды түсіндірген. Құранның ішінде бәрі бар. Мысалы біреу айтады ғой, ақида жайында айтпайсың ба дейді, біреу жоқ, фиқ жайында айтпайсың ба, біреу басқа, Құранның ішінде соның бәрі бар. Пайғамбарымыз жеке сабақ етіп өткен емес, мысалы фиқ сабағы, міне ақида сабағы, міне жаңағы бәлендей сабақ, төлендей сабақ деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссалам өткен емес, е? Рас қой. Бәлки өзінің сол Құранында
өзінің маңызын бере отырып, жанында өзінің хадисімен түсіндіре отыра, осындай бір керемет бізге Алла тарапынан өзінің елшілігін қалдырып кетті. Ал қазіргі кезде көп мұсылман бауырлардың ішінен байқасаңыз, Құранды әдемілеп естуге деген ықылас бар, Құранды әдемілеп оқуға деген ықылас бар, әлхамдулилла. Бірақ әлі де көп жігіттер, көп мұсылман бауырларымыз жалқаулық қырат, Құранды арабшасынан оқып өзім үйренсем екен, соны тәжвидіменен сауатты оқысам екен деген ықылас қойған адамды барған сайын азайып баратқан сияқты. Ал екінші жағдай, осы Құранды әдемілеп оқу бір ғой, халайық осы Құранды, мәселен, сіз Фатиха сүресін күніне неше рет оқып тастайсыз? Құл хуалланы қанша рет оқып тастайсыз? Әр сүреңізге қосқанда, әр намазға өзіңіз былай жүргенде әсем деп оқып қоясыз. Бірақ соның мәніне үңіліп бір отырып көрдіңіз ба? Абдурахман деген бір сахаба әдеті бар екен. Жандағы басқа бір сахаба бауырларын ұстап алады екен да, «Хайя нұмину саади» деген. Келжіңізші, бір сағат иманымызды шарықтап алайықшы дейді екен. Сондағы айтатындары дозақ туралы, жәннәт туралы жаңағы пайғамбарымыздың айтқан хадистерін бір-біріне айтып береді екен отырып алып. «Сен не естідің? Сен не естідің?» дейді екен да, дозақ, жәннәт туралы, яғни сол жаңа қиямет қайым туралы, сондағы есеп қисап туралы хадистерді бір-біріне айтып, жыласып тарқайды дейді. Ал біздің қазіргі кездегі мұсылмандарымыз екі адам бір-біріне жолығып қалса, хадисті таластырады. Жоқ, бір-біріне хадис айтып жылатпайды. Хадис айтып таластыру керек та, қораз таластырғанда, астағфирулла. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам бір күні мешітке келіп айтыпты. Мешітке келсе, сахабалар бір-бірімен бір аят үстінде таласты табады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның айтқаны, Құранның аятын бір-біріне мен тұрғанда да ұрасыңдар ма деген екен. Яғни біз қазір Құранның аятын түсіну, ұғыну, соны өмірге амал түрінде, амал тәрізі түрінде көрсетіп берудің орнына біз қазір соның ішіндегі бір талас мәселелерді тауып алып бір-бірімізді шұқығаннан басқа еш нәрсеміз қалмағандай. Қатты қынжылтатыны халайық, бәріміз мұсылманбыз, бәріміз бір қыбыла дейміз, барлығымыз Алланың ризалығын іздейміз, барлығымыз жәннәтті аңсаймыз, дозақтан қашамыз, пана сұраймыз Алладан, содан құтқарсын деп. Сонша нәрсе бізді біріктіреді да, бір кішкентай нәрсеге отырамызда таласа кетеміз. Ал талас пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның егер шынымен мен, мәселен, кейбір бауырларымыз мысалы, мен тек пайғамбардың хадисімен жүремін десе, ал пайғамбардың хадисінде не деген, талас туралы не деген екен, қалаған жеріңде тұра салып таласа сал деген бе екен деп сұрақ қоймады ма екен өзінен? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады, таласудан қашыңыз, таласқан сайын сіздердің қуаттарыңыз, күштеріңіз кемейді деген. Міне, күшіміз, қуатымыз кеміген сайын біздің жамағатымыз ыдырай береді. Біздің жамағатымыз ыдыраған сайын, біздің бірлігіміз құрған сайын өзіміз де, дініміз де құлдилап бара береді. Бір күні Омар радиаллаху анхудың халифат кезінде мұсылмандар парсы еліне шабуыл жасайды. Парсы еліне шабуыл жасап, со бір көктем кез екен. Көктем кезін байқайсыздар ғой өздеріңіз. Тигр дариясы деген тасып тұрды. Тигр дариясы бұрынғы арнасынан бірнеше метрлеп жан-жаққа тасып кеткен. Дария дегенді білесіздер ғой, Сырдарияда болғандарыңыз бар ма? Бір шетіне тұрсаңыз, екінші шетін жүзіп өту қиын, қатты жүзем дегеннің адамның өзі айқайдамау. Ол жерін таңдап барып жүзбесе де, мынау сәл жақындау жерін де, дарияның кез келген жерінен бисмилла деп түсіп арғы бетіне шығу деген, ол мен деген жүзгіштің де қолынан келуі қиын. Ал егер сол дария тасып тұрса не болады? Түсе аласыз ба бел буып? Ойлаңызшы.
сол парсыларға соғысқа дайындалып келген мұсылман әскерін бірінші болып Тигр дариясы қарсы алады ғой өзінің арындаған ашуыменен. Енді не істейді? Омар радиаллаху анху жан жағына қарап сұрастырса, барлығы ен даланың, жалпақ даланың арабы да су көрмеген. Құмда өскен жігіттер. Кім жүзе біледі десе, бір 50-60 адам қол көтереді ғой, бәлем мың әскерден. Қалғандар бәрі үндемей тұр. Жүз алмаймыз. Содан бір 50 адам жақсы жүзеді дегенді таңдап, аттарын сәл жеңілдетін кіреп, жүзіп көріңдерші дейді. Сол 50 адам бір шетінен екінші шетіне жүзіп өтеді. Омар радиаллаху анху айтады, альхамдулилля, болды өтеді екен біз дейді. Сөйтеді де, әскерді 50-50-ден бөледі де, арғы бетке жүзіп өте береді. Мына жерден баста, ана кісілердің тұрған жеріне барыңдар деп. 50-50-ден аттың бауырына жабысып, жүзіп өтіп жатады. Сонда бір сахаба былай деп айтады, тарихшыларымыз сол туралы айтып береді. Онау ара бір ағаштан жасалған шөміш бар еді дейді, су ішетін. Онау ара біреу дейді. Сол менде еді дейді. Менің қанжығамда жүретін. Суға түсе өзім жүзуді білмеймін, аттың мойнынан құшақтап ұстап алғанмын. Сол суға түстім дегеннен анау арындаған мұздай су алды да бір ұрғаннан беліндегі әлгі ағаштан жасалған шөмішті шешті де жіберді. Содан әлгі ағаш саба кетті де қалды суға ағып дейді. Оның арқасынан жүзіп барып қайтадан шауып ап келу қайда ол? Екі көзімде жас Аллалай бердім дейді. Я Аллахым, я Аллахым, онау ара осы бір саба бізде. Бұдан айрылсам, 20 адамға бір саба болып қалады. Я Аллахым, мен жүз алмайым артынан барам десем деп жылай бердім дейді. Судың жағасына кесем, сабам судың жағасында тұр дейді да. Ағын судан да, ойлаңыз е. Осылай арғы бетке әскер бірде бір затын жоғалтпастай өтті дейді. Өтіп ағаннан соң бір арабтың жігіті тұрып мақтанды дейді. Енді өмір ондай дария көрмеген, оны кешіпті көрді. Мақтанып тұр дейді, міне біз арабтар. Міне біз сендерге келеміз қазір парсылар күтіңдер. Деп лапырып тұрғанда Омар келді де көкірігінен бір қойып жерге жатқызды дейді. Омардың әдеті бар ғой. Жүрсе тездететін, сөйлесе еститетін, ұрса құлататын. Бір ұрғаннан жерге құлатты да, ей бишара араб деді дейді. Сенің аузыңды мен араппын деп толтырып тұрған дін болсын. И өзің ұмытып қалдың ба? Біздің арабтың жігіттері, мына парсының жігіттері 20-мызды алдына салып қуатын еді ғой деді дейді. Кезінде 20 арабтың жігітін бір парсының жігіті алдына салып қуып кетеді екен. Тырқыратып. Сол кішкентай әскер жағаға өтіп сондай бір жеңіс, ұлы жеңіске жетеді. Алдында тарихшыларымыз айтады, 250 мыңдық әскер күтіп тұрды дейді. 10 мың әскерді. Қанша есейі? Сол 250 мың әскер тарқырап тұрып қашты ғой мұсылмандардан. Қандай бірлік, қандай айбат, қандай құдірет Алланың бергені. Осы кісілердің қанымен, осы кісілердің ықыласыменен, осындай адамдардың имандылығыменен біздің өлкеге шейін ислам жетті. Осындай бірлік қазір біздің арамызда бар ма екен? Мамун халифаның уақытындағы уақиғаны айтады. Бір күні Фаджр сүресін білесіздер, жатқа білетіндеріңіз бар ғой, иә? Аяқ жағы қалай болып деді? Я айятуха нафсул мутмаинна
«Ирджи'и иля раббики радиятан мардия, фадхули фи ибади, вадхули джаннати». Дұрыс па? Аудармасында оқыған шығарсыздар. Тарихшыларымыз айтады, Мамун деген халифаның кезінде Византиямен соғысыпты мұсылмандар. Константинопольді алам деген қойынды. Пайғамбардың хадисі бар, білесіздер. Қандай тамаша әскер бұл әскер, қандай тамаша қолбасшы бұл қолбасшы деп Константинопольді басып алған қолбасшыны мақтап өткен бұл кісі. Сол мен болам деп әрбір халифа соған Константинопольді алуға әрекет жасайды, ала алмайды ғой. Сол кездегі соғыстарда көптеген мұсылмандар қолға түсті дейді. Сол қолға түскен мұсылмандардың арасында бір уақиға болды. Бір ашулы генерал қолына өткір кездік ұстап алып, бірме-бір келіп, иманнан қайтарып жүр дейді. Бір мұсылманның жанына келді да әскердің. Иманыңнан қайт деді дейді, христиан бол. Жоқ, болмай, мен қалай дінімді сатам деп өлтіріп тастады дейді. Екіншісіне келді, дініңнен қайт, оны өлтіріп тастады. Үшіншісіне келді, дініңнен қайт, жоқ, қайтпаймын, басын кесіп жіберді, басы домалаған күй бір арықтағы суға түсті дейді. Төртіншісіне келсе, төртінші иманнан қайтты дейді. Бесіншісі де қайтты. Алтыншысына келді, ол да қайтайын деп тұр. Сол кезде әлгі домалап суға түскен бас судан шықты да «Я айятухан нафсул мутмаинна, ей көңілін жай тапқан жан, ирджи'и иля раббики, өз раббыңа қайт, радиятан мардия, өзің разы болып, және Алла сенен разы болып, фадхули фи ибади, менің сүйген пенделерімнің қатарына қосыл. Вадхули жаннати, менің жаннатыма кір» деп айтты дейді. Да, батып кетті дейді. Солақ екен, әлгі үш адам қайтадан кәлима айтты дейді. Сол жердегі біраз Византия әскері де аузынан жыбырлап кәлима айтқанын байқадым деген екен. Арасында тұрған бір тұтқын. Сол уақиғаның арасында Мамун халифадан ақша келіп, әлгі әскерлерді құн төлеп босатып алады. Мұның бәрін неге айтамын? Халайық сондай бір қысыл таяң заманда да бабаларымыз діннен қайтпаған, дінін сатпаған, дінді берік ұстанған. Қазіргі кезде көп бауырларымыз дүние тіршілігі деп жалқаулығы ұстанып, намаздарын, таң намазында кейбір намаздарды да ұйықтап қалады. Бір сылтаулар менен дәрет алуға ерінеді. Бір сылтаулар менен тағы да басқа бір жалқаулық нәрселерді пайдаланып намаз оқымаудың жолын іздейді. Ал бізді сондай бір қиын қыспақта да дінімізден қайтармаса, бұл бабаларымыздан қалған ұлы мирасты қалайша біз үстінен аттап өтеміз? Халайық, осы қазіргі кездегі мұсылмандардың жүрегіне салып қарасаңыз, назар салып қарасаңыз, ішінен соншалықты ауру көресіз. Оның бір ауру бір елді күйретіп жіберетін аурулар ғой. Мысалы, тәкаппарлық деген бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, қайсы бір адамның жүрегінде менмендік болатын болса, ол кісі жәннат түгіл жәннаттың иісін еске алмайды дейді. Ал жәннаттың иісі 40 мың жылдық жерден иісі аңқып тұрады дейді. Ал біздің мұсылмандар қалай, мешітке кіргенде қалай кіреді дейсіз? Жұма намаздарда байқайсыз, бір жігіттер Алланың үйіне кіреді, мешіттің әдебін білмейді, кішкентай әдебін білмейді. Қалай, не деп айтқан екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, қалай деп кірген екен деу жоқ, талтаңдап. Бір енді ана кісі енді бір рингке шығып атқан бір үлкен палуан сияқты өзін бір ойлаймын, валлаху алам, бір 200 килолық адам деп ойлайма. Енді екі қолын қанат, жаңалдегі басы деген жоғары көтерілген, талтаңдап мешітке кіріп тұрып намаз оқиды. Бұл қалай дейсіз ғой? Немесе екінші бір бауырының арасынан өтіп атқанда біреу-біреуіне айқайлап жатады.
қарасаңыз таң қаласыз. Бір мұсылман екінші мұсылманның қайтсе екен айыбын іздесе дейді. Ал Құран-ы Кәрімде айтады: "Фала таджассасу", бір-бірлеріңнің арттарыңды аңдыспаңдар дейді. Мұсылман мұсылманнан айып емес, үзір іздейді. Ал тек мұнафықтардың әдеті болған бір-бірінің айыбын іздеу. Оған дәлелім тәубе уақиғасын білесіздер. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның бір замандарында бір үш адам тәубеге келген, бір әйгілі тәубе сүресіндегі аяттар бар ғой. Сол аяттардағы уақиғаны еске түсіріңізші. Бір адам пайғамбарымыздың үлкен жамағатынан қалып, сол бір жихадтан, сол бір соғыстан, пайғамбардың жанынан қалып, өзінің шайтанына еріп, сол қалып үйінде бара алмай отырғанда ар жақта пайғамбарымыз іздейді. "Пәленше қайда? Бәленше қайда?" деп сұрағанда не деп айтады деңізші? Не деп айтады? Айтыңызшы. Біреулер айтады, оны мұсылмандар айтпайды. Оны мықты сахабалар айтпайды. Мұнафықтар айтады. Ол нәпсісіне еріп үйінде жатыр дейді. Ал сахабалар не дейді пайғамбардың жанындағы? "Я Расулалла, бәлкім ол кісіні бір себеп ұстап қалған шығар" деп пайғамбарымызды басу айтады. Қараңызшы, ал қазірше егер бір мұсылманның бір зәллатун дейді ғой, бір кішкентай ғана аяғының шалынысын көре қалсақ, дереу оны жаюға тырысамыз. Дереу соны халыққа айтуға тырысамыз. "Бәленшені көрдім мен, мынандай айыбы бар екен" дереу сол айыпты айтқызе қалсақ екен. Бұл сахабалардың, әуелгілердің әдеті болмаса, мұндай жаман әдет бізде қайдан келді екен, а? Тағы бір ауруларымыздың бірі, бір-бірлеріміздің арамыздағы бөлінуді айтыңыз. Соншалықты бөліну, соншалықты фанаттық сезім. Бір бауырым айтады, "Мен мазхаб ұстанам, мазхаб ұстанбайтынды сүймеймін" дейді. Біреу керісінше тұрады, "Мен мазхаб ұстанбайым, мазхаб ұстанатынды сүймеймін" дейді. Біреу "Сен бидғат шексесе, сен тәлі пәленшен чик, әйтер чик, мик, пик" ат қою керек оған, ше? Сонда кім ұтты енді, ойлаңызшы. Сол сүйтіп бөлгеннен бір пайда болды ма? Жақында бір фатуа жүр халықтың арасында. Хаджрул мубтадиа деген. Бидғатшылар, имамдар, анау мазхаб ұстанғандар, бидғатшылар, олардан бөліну керек, уағыздарын, сөздерін естімеңдер дейді. Ал пайғамбарымыз айтады, кім айтқанына қарама, не дегеніне қара дейді. Адамды өзінен төмен санау бар ма? Хужурат сүресінде айтады, "Ла ясқар қаумун мин қаумин", бір қауым екінші қауымды төмен санамасын дейді. Тәкаппарлық туралы пайғамбардан сұрағанда айтады, "Хақиқатты жасыру және адамдарды өзінен төмен санау" дейді, тәкаппарлық деген. Сіз егер жүрегіңізде өзіңіздің жаныңыздағы намазханды төмен санасаңыз, ойлай беріңіз, сіздің жүрегіңіздің ішінде тәкаппарлық бар. Сол жүрекпен сіз жәннатқа кіре алмайсыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам рия туралы солай айтады ғой, а? Рия туралы айтқанда айтады, ол бір қараңғы үйде, қараңғы тастың үстінде қап қара шымалдың өрмелегеніндей болады дейді. Естисіз ба сол дыбысты? Естімейсіз. Көресіз ба? Көрмейсіз. Менікі дұрыс болады тек қана. Хаджрул мубтадиа деген нәрсеміз бидғатшыны бөлу дейді. Хаджр деген сөзді қайдан алынады, қайда қолданылады? Хаджр ол біріншіден қазылардың қолданатыны. Өйткені пайғамбарымыз хаджр туралы айтылған хадисінде мұсылман мұсылманнан үш күннен артық хаджр қылуына болмайды дейді, бөлінуіне болмайды екен. Үш күннен артық. Бұл бұйрық пайғамбардан. Ал одан артықты кім бұйырады десе, қази бұйырады. Мұсылман судьясы белгілі бір себеппен, ол себептерін бір шетін ашсақ, сол адам тәубесіне келіп қайтады дегенге анық сенімі болса ғана. Яғни ол адам егер түсінбейді, оған қайтпайтын болса, сіз оны хаджр қылудың пайдасы жоқ. Түсінесіз ба? Ал қазір
мұсылманның сабын бөлгісі келе ма? Не деп айтты? Мен жақсы түсінік бергім келеді мұсылман бауырларымызға. Барынша себеп айтпай, анда сылтау, барынша сылтау іздегім келеді. Жақсы әдемі сөйлейтін болсам, халайық, бұл бөліну бізге пайда алып келмейді. Бұл қателік болады, бұл бөліну. Мысал айтам, біздің әуелгілерден, біздің сәләфтардан, сәләф деп кімді айтамыз? Сахабалар, сон сон. Табиындар, сонан сон. Табио табиын, сонан сон. Болды. Болды. Осы үші уақытта, өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисі бар. Ғасырлардың ең қайырлысы менің ғасырым. Сонан соңғы ғасыр одан кейін тұрады. Сонан соңғы ғасыр одан кейін тұрады дейді. Үш ғасыр алтын ғасыр исламның. Осы үш ғасырда өмір сүргендер сәләфтар деп аталынады. Осы үш ғасырда өмір сүргендерді біз өткендер деп айтамыз. Сол кісілерді өзімізге өнеге тұтамыз. Сол өнеге тұтқандарымыздың біреуі біздің ұстанып жүрген үлкен мазхабтың егесі имам Азам рахматулла алейх. Біздің ақидамыз бойынша, әхлі сүнна уәл жаманың ақидасы бойынша сәләфтарға тіл тигізу күпірлікке алып баратын жол, біліп аңыздар. Сол сәләфтарымыздан уақиға айтам. Бір күні Ирақ жерінде Хаджаж деген бір кісі патша болады. Естігенсіздер тарих оқысаңыз, сондай бір залым кісі болған. Бір күні май ішіп, арақ ішіп, тойып келіп имам болады. Имамға тұрады да, сөйтеді да, екі ракағат таң намазын үш ракағат оқып береді. Арқасынан бірең сараң сахабаларда болады, намаз оқиды. Табиындарда болады. Ал енді ойлаңыз, астағфирулла, бір мешітте бір имам сөйтіп келіп, ішіп келіп, намаз оқып беріп жатса, сіз не істер едіңіз? А? Бірден батырлығыңыз ұстайды ана жерде. Сөйтеді да, жаңалдегі келіп, о, имам, сен бұлай тұр, сен анаусында, сен мынаусын. Бірақ мұны қайдан алдыңыз сіз? Әуелгілерде бұл әдет болмаған. Сізге бұл әдепсіздікті кім үйретті? Жұмсақ айтсақ, әдепсіздік. Сонда әлгі Юсуф Хаджадж орнынан тұратты айтады. Ана адамдардың үндемей отырып қағанына қарайды да, не болды дейді? Қаласам, төрт ракағат қып оқып берем. Не істейсіндер дегенде, біз сіздің артыңыздан ұйымыз деп жауап береді. Қазір сол сезім бізде жоқ. Қазір біз содан қайда айдаладамыз. Сол біз сәләфтердің жолындамыз деген адам болса, қандай үлкен сабырлық егесі болар еді. Бір күні мынадай сөз естім. Сол сәләфтарымызға тіл тигізген бір адамдардан. Абу Ханифаның жеткен хадисі бар жоқ 17 сахих хадис жетіпті. Санаған екен де ол кісі жанында жүріп. 17 сахих хадис жетіпті. Сол 17 хадиспенен қалай мазхаб егесі болып, қалайша ол мұжтахиди атанып, қалайша сонша ғалымдар бұның арқасына еріп жүрген таң қалдым мен де. Бұл білмей қалыппыз, е? Ой, Аллаһ кәрима. Астағфируллая қараңшы. Амаш деген табиын бар. Хадис білімінде соншалықты орын алған. Имам Муслимда, имам Бухарида осы кісіден риуаят етеді көп хадистерін. Әсіресе Муслим сахихының, Муслим, имам Муслим сахихының ең аз дегенде 40-50 пайызын осы Амаштан алып келеді. Ойлаңыз, е? Не деген ірі сахаба? Ірі табиин ғалым, мухаддис. Сол бір жиында Амаш отырған кезінде, о, кімсің Амаш деп төрге шығарып, сол кісіні сөйлетіп отырған кезінде, бір кісі сұрақ қояды. Құрметті ғалым кісіге айтады, құрметті шайх, менің бір сауалым бар. Осындай, осындай, осындай деп бір сауал қойса, бұл кісі тосылып қалады. Сөйтеді де жанына көзін жүгірте отырып, Абу Ханифаны тауып алады да,
сен жауап бер деп айтады. Біледі ол кісінің фиқпен аты шыққанын. Бұл кісі тоқтай салады да бірден жауап береді. Жауап берген соң бұл кісінің сауалының, ана кісінің сауалына сондай әсем жауап бергеніне тәнті болған Амаш, мұны қайдан үйрендің дейді. Сонда құрметті ғалым, сіздің айтқан хадистеріңізден үйрендім деген екен. Яғни қараңыз, әлгі кісінің өзінің айтқан хадистерінен де. Сонда бұл кісі не деді? Я маашар аль-фуқаха, ей фиқ ғалымдары, әнтумул атибба, сіздер дәрігерсіздер. Ва нахну саядила, біз дәрішіміз, фармацевт біз да, сіздер терапевтсіздер. Сөйтті де, ва анта айюхар руджул, ал сен болса, ей жігіт, ахазта бикила тарафайни деді. Сен екі тарапты да ұстанған екенсің деді. Хадис ғалымының өзі сен мұхаддиссің деп танылып отыр. Ойласаңыз, 17 хадис жаттаған адам мұхаддис деп аталмайды ғой, білесіздер ма? 17 хадис Имам Науаидің кітабының жартысы болады да, анау 40 хадистің жартысына да жетпейді. Сонда енді Имам Науаид жаттаған жігіттеріміз енді білмеймін кім болады, кім деп атаймыз ол кісілерді енді. 17-ден асып кетті ғой ол кісілердің жаттағаны. Бір күні имам Ахмадтан сұрапты, фатуа беру үшін қанша хадис білу керек депті. Сонда имам Ахмад айтады, 400 мың хадис білу керек деп айтады. 400 мың хадис. Сахих Бухариде қайталануын, таалиқын аттастасаңыз 1,5 мың хадис болады. Сахих Бухаридің нешеуі болады 400 мың деген? Ойлаңызшы, неше Сахих Бухари тұрады оның ішінде? Менің бұл жерде айтқым келетіні халайық, қазіргі біздегі сол жаман әдеттердің біреуі, пайғамбардың бір хадисінің үстінен аттап өту, пайғамбарымыз айтады, кімде кім біздің үлкендерімізді сыйламаса, жас үлкендерімізді, білімділерімізді құрметтемесе, кішілерімізге мейірім жасамаса, ол бізден емес деген хадисі бар. Сол хадисінің тағы бір ұшығы, сіздердің Алла Тағала бұйырады, Аллаға және пайғамбарға және өз қол өз араларыңыздан шыққан басшыларға бойсыныңыздар дейді. Басшыларыңыз кімдер деп сұрағанда имам Насафи өзінің тәфсірінде ғалымдар деп кетеді. Тағы бір тобын. Бірнеше топ адамдар ғой, налар дейді, арасында ғалымдар дейді. Енді біздің исламда қандай ғалым болса, сол кісінің артынан сөз айту дұрыс емес. Сол кісінің артынан ғайбат сөйлеу дұрыс емес. Ол сәләф болмай тұрғанның өзінде де. Ал екінші бір әңгімем, ол мына қазіргі біздегі арамыздағы осы хаджрул мубтади, мынау пәленше бидғатшы деген ат болса болды да, кім сол бидғатшыны жақтай, содан да үзіліп кете береді ғой. Содан да үзіліп кете. Жақында бір бауырымыз, мысал әжептер уағыз айтып, халықтың бір игілігіне жетіп жүрген еді. Бір сөзінен жаңылып қалды да, жаңалдегі бір бидғатшыны жақтап қойып еді, енді ол кісіні де жаңалдегі жамандап тастапты. Ой, ол кісі де жаман, ол сөзін тыңдамаңдар, өзінде тыңдамаңдар, беті құрсын деп. Кезінде ойпырмай, пәленше, төленше деп артынан еріп жүргендер ғойын сол, ойласаңыз е? Сонда адам баласы қателеспеу керек та. Адам баласы енді білмеймін, судың бетімен жүру керек қой деймін. Қателеспейтін адамды тауып беріңізші маған жер бетіндегі. Мына адам күнә жасамайды, мына адам мүлде қателік жасамайды дегенді айтыңызшы. Астағфирулла, егер сіз мынау деп тапсаңыз, сіз астағфирулла дінінен шығып кетерсіз. Өйткені имам Малик айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның қабірінің жанында тұр. Жер бетіндегі әрбір адамның сөзі алынады да, тасталынады да, тек мынау қабірдің егесінен басқа деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қабірін қолымен нұсқайды. Пайғамбардың сөзінен басқа адамның сөзі алынады да,
қойылады да. Бірақ арадағы сыйластық ше? Дәл сөйтіп бізде сыйластығымызды сөйтіп лақтырып жүре береміз ба? Мұсылмандығымыз қайда? Мұсылмандығымыз қандай екенін тағы да тарихтан бір шоқым, бір үзім нәрсе айтайықшы. Мұсылмандардың бір-біріне деген сыйластығы. Бір күні Абу Джахльдің ұлы Икрима және соның 2-3 досы жайындағы бір қыссаны айтып береді. Бір бауы сол Икриманың інісі мұны айтатыны тарих кітаптарында. Ағам өзінің 3 досыменен бір соғысқа келгенде үшеуі тұрба бір-біріне бата берді дейді. Осы соғыста дұшпанға артымызды бермейміз. Еш қайтпастан соғысамыз деді дейді. Сөйтіп соғысқа кіріп кеткен ғой. Күттім соғыс тоқтады, ағам оралмады дейді. Сонан соң ағамның бір жерде жатқанын білдім да қолыма су алып, жатқан адамдарының арасын аралай кеттім. Жүгіріп жүрмін ағам іздеп, бір таптым дейді. Қарасам қан дала болып қылыштың арасында жатыр қанға бөгіп. Зорға дем үзілейін деп тұр. Жанына бардым. Сума десем басын изеді. Суды енді ішкізейін десем бір досы су деп айтты дейді. Аузын дереу жапты да ана кісі менен гөрі мұқтажырақ деді дейді. Жанына бардым да оған су берейін десем ар жағында басқа адам су деді дейді. Ол да аузын жапты да ана кісі менен мұқтажырақ деп айтты дейді. Ана үшінші адамға барып соны құшақтайсам жан тапсырды. Мына екінші адамға келсем, ол да үзіліпті. Ағама келсем де үзіліп кеткен екен дейді. Ойлаңызшы. Біз соншалықты дәрежеде бір-бірімізді сыйлаймыз ба екен? Соңғы ақтық деміңіз кетіп бара жатып, аузыңыз қурап тұрып, іш болмағанда айтсаңыз болады ғой, кішкентай бір ұрттан тастады кете бер десе де болады, ойласаңыз, е? Бірақ өзінің жандағы бауырын соншалықты сыйлауды қараңызшы, е? Мынау менен мұқтажырақ деді, аузын жапты дейді. Адам өзінің қонағын, өзінің бауырын сыйлағандығы сонша соңғы тамағын беріп отырған. Құранда бұл кісілердің аты қалған емес па? Бір ансар сахабалар туралы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға Құранда аят түседі ғой, білесіздер, Хужурат сүресінде, иә? Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір адам қонаққа келеді, бір адамдар. Енді пайғамбардың уағызын естіп иман келтіріп, пайғамбарға шахадат айтады. Сонан соң пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл кісілерді қонақ қылайын деп үйлерін сұратса, үйінде қонақ күтуге еш нәрсе жоқ та. Еш нәрсе жоқ. Сонан не істерін білмей қиналып отқан кезінде адамдарды қараңызшы, мұсылман адамдардың қабағын аңдып отырады. Қабағына бір қаяу түскенін байқаса болды. Бауырым, менен қандай жәрдем бар дейді. Ойлаңызшы. Ал біз ше, мұсылманның қабағына қарап, мына көңіліңде мұң бар ғой, бөлші мұңыңды деу жоқ қой бізде ол. Қалып кетті ғой ол қайықта. Пайғамбардың көзінен мұң байқап, жанына кеп, я Расулла, қандай қызмет бар? Мына қонақтарым бар еді. Я Расулла, егер сол қонағыңызды маған берсеңіз, мен күтіп алып келсемше дейді. Бірақ ол үйінен сұратып тұрған жоқ та тамағын, ойлаңыз, е? Пайғамбар сұратып біліп отыр. Бұл сұратқан да жоқ әлі. Тәуекелді қараңыз, е? Үйінде болмай қалу да мүмкін ғой. Пайғамбарымыз рұқсат бергесін, бұл кісінің аяғы жерге тимейді. Я Раббым, пайғамбардың қонақтары біздің үйге қонақ болады. Мен пайғамбардың қонағын күтем деген қуанышпен үйіне келеді, әйелін есігін қағады. Енді осы жерде тағы бір уақфа, бір тоқтам. Үйінде тек балалар жейтін тамағы бар екен, әйелі менен күйеуіне тамақ жоқ екен да. Кішкентай үйіндегі сәбилерге қалған тостаған тамақ бар да, болды. Сондай кезде әйел кісінің де имандылығын қараңызшы, біздің келіншектеріміз валлаху алам, е? Тамақ болмай тұрғанда неге қонақ ертіп келесің, неге ұялтасың? Ойбай, осындай қыптық адам деген қонақ күте ме деп біраз әңгіме кетер еді ана жерде.
келе сал, пайғамбардың қонағы келатыр үйге, шығар тыққан пыққаныңды дейді. Онда қаяқтың тыққаны ол, дым жоқ қой үйінде. Бірақ ана қонақтың алдында айтып жатыр да, шығар, ей пәленшенің шешесі ау, шығарсайшы мына тыққан сармайың болсын, етің болсын, шығар, шығар, енді бізге қандай тамаша қонақ келді. Содан отырады, отыра қалып, жаңалдегі дастарханға отырады, сусын алып келеді, суын алып келесін. Жаңалдегі әйелдің ақылдылығын қараңыз. Кешке жақын ғой, шырақты түрткілеп отырып, өшіріп алады да. Ой, Алла, шыраққа май тосылып қалды. Жағамай жатырмын. Сіздер осылай айдың жарығында отырсаңыздар бола ма дейді. Қонақ үй әлбетте болады. Жаңа үйдің егесі енді ренжімеңіз. Осылайша еді. Бұл жердегі нәрсе ана тамақтың аздығын көрсетпеу ғой қонаққа. Тамақтың аздығын қонаққа алып келеді да, өзі жемейді, бірақ қолын тығып, ана кісінің тамағын ысырып қойып, аузына қолын апарып, қандай дәмді, тамағыңыздан алыңыз, тойып жеңіз, сіз пайғамбардың қонағысыз, ұялып қалмайын мен пайғамбардың алдында деп, бұл кісіні күтеді, әлгі кісі тамақ жейді, қарны кішкентай тойыңқырап, сусын менен неғылып әңгіме айтады. Сонан соң, ал енді жатуға не қылайық, қамданайық деп, бұл кісіге төсегін жайын төсеп береді. Сөйтіп өздері төсексіз қара жерде бала шағасының астындағы төсекті алып кеп қонаққа төсеп, өздері бала шағасы мен қара жерге лайға жатады. Сөйтіп түніменен әйелі екеуі осы жасырғанын айтпайды ешкімге. Сөйтіп таң ата бере ол қонағын күтіп тұрғызып мешітке алып ертіп келеді. Келе жатса пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям есіктің алдында жымиып күліп тұр. Алла тағала осы кешке жақын бір уақиғадан жымиып күлді. Өзіне жетпей тұрып, өзі қысылып тұрып, өзінің басқа мұсылман бауырларына қолындағысын барын берген адамдардан Алла тағала разы болып жымиып күлді деген екен. Сөйтіп Құран аятын түсіріп, мына Құран аят түс деп Хужурат сүресінен аят оқып береді. Ойласаңыз, осындай бір-біріне деген шексіз жомарттықты қараңыз сахабалардың. Ал ертең астағфирулла елімізге жаушапса не болады? Не болады сонда бірлігіміз? Кім қалай қорғайды елді? Сонда екеуміз ертең бір-бірімізге отырып, оғымыз таусылып басқа болса отырып алып, оқ берсе мен пәленшеге оқ бермем, сен бидғат шексің дейді ма? Астағфирулла, бәріміз бір қыллаға қарамаймыз ба? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямда хадис бар. Кім біздің қыбламызды қыбла деп жүзін бұрса, кім бір-бірін біздің сойған малымызша сойып жесе, сол бізден және біз одан біз дейді. Бізді біріктіретін нәрсе өте көп. Ал арамыздағы талас, кішігірім талас, ол таласты да сіз бенен біз сияқты ауам адам шешпейді, түсінесіз ба? Ол сіз менен біз сияқты ауам адам тұрып ап, біліміміз саяз болып тұрып, бір-бірімізге хадис лақтырып, аят лақтырып шешпейміз ол мәселені. Оны ғалымдар шешеді. Отырып алып, бір бела шайменен әдемі жерде отырып, жылы шырайлы отырып, исламның әдебі бойынша ғалымдар шешеді. Ал кейде болады, оларда адам бір-біріне ерексіп, екі ғалым бір-біріменен қарсы сөздерге кеп қаса, сіз бенен біз не істейміз? Бір-бірімізге жақтасып алып тұрып, екіге бөлініп, ай жата қалып төбелесеміз ба? Жоқ. Алла тағаланың сыйы көп қой. Ғалымдар мейлі адам ғой оларда, таласын, тартысын, сіздің көңіліңізге қайсысы жақын, соны алыңыз. Ал бірақ мақсат бұл жерде халықтың бірлігі, елдің бірлігі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады сол үшін. Егер бір елден екі имам шықса, соңғы шыққан, кейінгі шыққан имамның басын алынсын дейді. Себебі бір имамның соңынан намаз оқимыз. Екінші адам мен де имаммын десе, сол кісі қателік қылған болады. Ол кісінің біліміне де қарамайды. Ол кісінің атағына да қарамайды. Жаңа семикратный қажы, жаңа әлдегі заслуженный артист, ана мынау деп тұрсын да, бәрі бір. Ол кім болса, атағы жер жарып атсын. Егер әлгі бір адамның арқасынан екінші менмін деп шықса, сол адам елдің арасына іріткі тастаған болады. Халықтың сыйлығын қараңыз.
кейбір бауырларымыз айтады, мен хақиқатты біліп қойдым. Жақсы, әлхамдулилла, білдіңіз. Мен пайғамбардың бір хадисін түсіндім. Ой, әлхамдулилла, жақсы ғой, соған амал қып жүрім. Өте тамаша. Бірақ біздің сәләфтарымыз қалай амал қыған екенін айтайын ба? Бір бауырымыз айтады, мен сүннаға амал қылам дейді. Енді имам да өзінің қалтасынан шығарып отқан жоқ қой. Со имамның атындағы дін ба бұл? Жоқ, пәленше түлінішін ислам дін емес па? Ол да өзінің қалтасынан шығару ақысы жоқ. Арқасында қанша адам үйіп тұрмыз, қателік болса айтар едік қой. Ой, сен барып тұрған қателіксің, жаң неғып атсың ғой, кет орадан дейді ғой ол. Жоғарыда да отыр адамдар, басқа жағында да отыр. Енді рас қой, ешкім тұрып мына жерде, мысалы мына жерде тұрып намазын оқып берсе, өз ойынан шығарып ап, мәселен, заиф, о, даладан тауып алған хадистер, бір жаңалдық бір бидғат амалдармен сізге бытшын шығарып намаз оқып, қыбладан теріс қарап намаз оқып беріп жатқан жоқ, астағфирулла. Әрбір қимылы пайғамбардың хадисімен дәлел. Әрбір қимылы сол дәлелді алынғанда қанша ғалымдардың алдынан өткен нәрсе. Осы біздің ғасырымызға шейін сол Абу Ханифадан қанша ғасыр имамдар өтіп кетті. Сол ғалымдардың әрбір, сол арасында бір ғалым өтпей, сол Абу Ханифа бірінші, одан кейін бәрі ауан болып қалды ма? Содан бері қарай неше ғалым, неше қари, неше хафиз, неше мухаддис, неше басқа тәфсіршілер өтті ғой. Соны қатесі болса айтар еді ғой, қалайық, мынау қате екен ғой. Былай жүрейік, былай тұрайық дейтін еді ғой. Сәләфтарымыз былай дейді. Білесіздер ма, төрт имам, ең соңғысы имам Ахмад болса, ол да сәләф. Өйткені үш ғасырдың ішінде өлген да, алтын ғасыр үш ғасырдың ішінде өлген. Ол кісіде. Бір күні имам Шафии рахматуллаһ алейх Ирактан Мысырға көшеді. Сол көшіп бара жатқан кезінде Бағдат қаласынан өтіп Куфа қаласына тоқтайды. Куфа қаласында Абу Ханифаның мазары бар. Сол жерде жатыр ол кісі. Сол жерге барып тоқтайды. Имам Шафии өзінің шәкірттеріне әдеті сондай еді. Таң намазын оқыған кезде екінші рақағатта рукудан тұрғаннан кейін екі қолын жайып құнт дұғасын оқиды. Әрдайым да әдет жаңалды. Екінші рақағаттан кейін руку қылып, рукудан тұрғаннан кейін екі қолын жайады да, Аллаһумма ихдина фиман хадайт ва афина фиман афайт деген жаңалдық әйгілі құнт дұғасын оқып береді. Сонан соң барып сәждеге кететін. Бұл әдет енді осылай үйреткен ұстазы. Бірақ Куфа қаласына келген кезде құнт дұғасын оқымайды. Рукудан тұрады да сәждеге кетіп қалады. Шәкірттері оқып біткен соң сұрайды: құрметті ұстаз, сіз өзіңіздің фатуаңызды өзгерттіңіз ба? Бір білім таптыңыз ба? Бүгін оқымадыңыз ғой дегенде бұл кісінің айтқаны: осы қалада бір кісі бұл істі дұрыс көрмейтін еді дейді. Енді мен осы мәселен жан жағынан айтайын. Біріншіден имам Шафии мұштахид ғалым. Ол өзінің хадисменен, өзінің білімімен дәлелдеп тұр, сол жерде құнт дұғасын оқу керектігін. Дәлелі жетіп артады өзіне. Дәл сол жердегі өлкеде Абу Ханифа өліп қалған, бірақ мына халық, қарапайым халық, сол кісінің мазхабы бойынша намаз оқып үйренген. Ана жерде имам келіп қазір, басқа бір ғалым келіп, сол намаздан бөлек намаз оқып берсе, халық бүлінеді қазір, да? Түсінесіз ба? Халық сол жерде бүлінеді. Ей, мынау қалай болды енді, анау не болды, әңгіме сұрақ кетеді, басқа кетеді. Бұл артық нәрсе, артық қимыл болады. Одан гөрі басқа нәрсе ізденген жақсы да. Ол бір діннің үлкен мәселесі болып шешіліп қалайын деп тұрған жоқ. Қараңызшы, болмаса айтып атқан жоқ ол кісі. Ой, жоқ, бұл сунна, бұны істеу керек, істемеген анау мынау, ойбай, сен қалып кеткенсің, сен мына жақта бидғатшысың. Сөйтіп айтса айтар еді ғой, мұжтахид қой ол. Кім оның аузына қақпақ болады? Мен сүннаны істеп отырмын, не қылсаң оғыл дейтін еді ғой. Рас па? Или кейбір бауырларымыз айтқан, сүнна ешқашан жаңалдық басқа бір сүннаменен таласып қалмайды дейді. Білесіздер ма, мұжтахид ғалымдардың арасында сондай нәрсе бар. Бір адамше, бір сөзді сүннат десеше, екінші мұжтахид даже бидғатқа шығарады оны. Мысалы, мұрттың мәселесі дәл солай. Абу Юсуф пен Мухаммад мұрт мәселесін, мысалы, мұртты Мухаммад, имам Мухаммад жаңалды сол көбінесе сол мұртты қиып тастаған, түбінен алып тастаған түсіген.
Оны имам Тахауи өзінің Мағаниул Асар кітабында дәлелдеп береді. Хадистердің мыңша хадис келтіріп береді да, сол хадистің бәрі мұртты қиып тастауға келтіреді деп түсіндіріп береді да, мұрты болмау керек адамның дейді. Барынша қиып отыру керек дейді, қысқартып отыру керек, сақалды ғана өсіру керек дейді. Ал имам Малик айтады, мұртты қою керек дейді. Мұртты қиып тастау бидғат деп айтады. Ойласаңызшы, тіпті бидғатқа шығарады, ойлаңызшы. Бұл арасындағы ғалымдардың фатуасы сол. Сіз ойламаңыз, мысалы, бір мұштағид бидғат деді, значит, қалғанның бәріне бидғат болып кетеді деп. Жоқ, ол бір мұштағидтің өзінің іштихаты. Басқа ғалымның алдында ол сүнна амалы. Сондықтан мен айтатыным, сонда әлгі имам Шафии рахматуллаһи алейх сол жерде өзінің білімін тықпыштаған жоқ халыққа, ше мен біліп қойдым деп. Сол жердің халықтың сол жердегі намазы менен бірге оқып берді, болды. Қарапайым халықты дүрліктірген жоқ. Бір қалыпты сол жердің намазын оқып берді, соның айтқан сылтауы осы еді. Осы жердегі има, бір кісі бұл сөзді дұрыс емес көретін еді деді. Көрдіңіз ба? Ал ол кісі өліп қалған. Бірақ сол кісінің өліп қалса да сол кісінің жолы тұр ғой бәрібір. Соңынан ергендер тұр ғой сол жерде оқып, сондай халықтың арасына іріткі салмады. Халайық, біз бір болайықшы. Мен жерден алып тартып айтып атқан жоқмын, астағфирулла. Мен өзімнің ішімдегі нәпсімді тартып не қылып жатқан жоқмын. Кейбіреулер айтады, тек қана мысал, сонда Абу Ханифа мазхабымен ғана жүре береміз керек, басқа мазхаб жоқ па? Жоқ, кешіріңіз. Біз фанаттық түрде айтып атқан жоқпыз ғой, басқа мазхабтың бәрі дұрыс емес, оның бәрі Құдай сақтасын тозаққа кіріп кетеді деп. Жоқ, астағфирулла, дін деген кең. Барлық мазхабтар дұрыс, имам Шафии болсын, Малик болсын, барлық мазхабтар дұрыс, мұштахидтер өзінің іштихатын жасап, иншалла сауабын алды. Бірақ мына біздің халықтың бірлігі бар ғой, түсінесіз ба? Мына қарапайым халықтың бірлігі бар. Бұған мен қарапайым өмін, көп мәселен сол бір қарапайым бір кітаптардан мысал келтіресем. Мысалы, Мухаммад ибн Абдул-Вахаб өзінің Китабу Таухид кітабында айтады. Бір хадис келтіреді. Ол хадисте былай дейді, бірінші бабы соның, алғашқы бетінен ақ іздейсаңыз, бірінші бабы. Сол бірінші бабының аяқ жағына бір хадис келтіреді. Бір кісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдына келіп отса, сахаба, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис айтады, кім де кім, ля илаха илляллах, Мухаммадур расулуллах десе, оған не болса, ол болсын, ол кісі жәннатқа кіреді дейді. Сонда жанында тұрған адам орнынан атпырата, я расулалла, халыққа қуанышты хабар айтайын ба бұл туралы дейді. Сөйтсе, құлағынан ұстап алады. Сөйтеді да айтпа дейді. Халық жалқау болып кетеді дейді. Көрдің бе? Сүйеніп қалады бұған дейді. Сөйтеді да Мухаммад ибн Абдул-Вахаб сол кітабының астында айтады. Халыққа айтылатын да сөз бар, айтылмайтын да сөз бар дейді. Түсінесіз ба? Халыққа кейбір сөздер айтылмайды. Сондай бір сөздер бар. Елдің бірлігі үшін, елдің осындай жамағаттың жаңалдегі бір болып ойымдығы, ұжымдығы үшін айтылмайды. Сіз үйіңізге барып қалай намаз оқысаңыз өз еркіңіз, қалай жүрсеңіз өз еркіңіз, бірақ мына көпшілік жерге кірдіңіз ба, көпшілік жерге араластыңыз ба, сол көпшілік егер шынымен ақ бір хадиске, бір аятқа сүйеніп істеп атыр ғой, соған дәлеліңіз болса, болды, сіз сонымен бірге істейсіз. Бұл көпшілік, бұл жерде мына мен мешіттерде именно егер жақынырақ алып келсем, біздің мәселен Қазақстанның барлық дерлік мешітінде, әсіресе осы жаңағы Қазақстан діни басқармасының қол астындағы мешіттердің барлығында дерлік имам Абу Ханифа мазхабы бойынша намаз оқылады. Және бұл мазхаб исламдағы, ислам әлеміндегі ең ірі ғалымдарды шығарған, ең көп халық соңынан ерген ірі мазхаб болады. Осы мазхабтың басында ірі-ірі үш мұштахид мұтлақ адам отыр. Біреуі имам Абу Ханифа, біреуі Абу Юсуф, біреуі Мухаммад ибн Шайбани, Мухаммад ибн Хасан Шайбани. Бұл екеуі туралы ибн Жарир Табари былай деп айтады. Бір кісі сауал қояды, имам Ахмад туралы не дейсіз дейді. Имам Ахмадты білесіздер ме? Мазхаб егесі, мухаддис, мұжтахид, ғалым, сондай бір ірі, айта бересіз, айта бересіз, тамаша кісі. Абу кісі не деп бағалайды? Имам Ахмад ба, ол жай мұхаддис қой. Өйткен өзі мұштахид та, ол кісінің.
Ибн Жәрир Табаридің өзі мұжтахид ғалым ғой. Ол жай мұхаддис қой. Егер сен шын фиқ ілімінде ғалым іздесең, Абу Ханифаның екі шәкірті Абу Юсуф пен Мұхаммедке бар деген екен. Міне солар мұжтахид депті. Мұжтахид деп өзі баға береді сол екеуіне. Ал имам Ахмадты мұжтахидте баға бермейді. Ойлаңыз, бұл бір ғалымның бағасы. Ал егер кейінгі ғалымдар сонда имам Ахмадты мұжтахид десе, сонда ана екеуі имам Ахмадтан білімі жоғары болып тұр ғой. Түсінесіз ба? Бұл екеуі де біздің масхабта тұр. Егер имам Азам қателесе, ана екеуі айтар еді ғой. Сіз қателестіңіз. Сіз жаңалдегі бір жерде, осындай жерде. Рас, сондықтан біздің масхаб әлде қайда басқа масхабтан гөрі кеңірақ. Соншалықты кеңірағы имам Малик, имам Шафии, рахматуллахи, имам Ахмад өзінің масхабтарын, өзінің білімін түсіндіргенде, мешіттерде осындай жамағат жинайды екен да, отырған жерінде масхаб мәселелер айтып отырады екен. Осылай, осылай болды, осылай болды, халық жазып отырады, болды. Сауал қойды, бұл кісі жауап береді. Тек осы кісі бастап отырады да, басқа не қылмайды. Ал Абу Ханифаның масхабы қандай болған, білесіз ба? Ол кісі бір мәселені өзінің шәкірттерімен домаланып отырады екен да, ірі шәкірттерін ортаға отырғызады, қалғандары халық есте береді. Сөйтіп бір мәселені ортаға қойды екен, соны талқылайды екен. Ортада талқыланып, шешіліп, сосын барып жазылады екен. Оған дәлел со манақипта имам Абу Ханифа өзінің бір шәкірттеріне ұрсады. Сен неге бұл мәселені бұл кітапқа жазып қойдың дәптеріңе? Бұл мәселені біз әлі көпшілік болып бекіткен жоқпыз ғой дейді. Ойлаңыз, имам Абу Ханифаның мазхабы бір мұжтахид емес, бірнеше мұжтахид жабылып тұрып шығарған фатуа. Бірнеше мұжтахид жабылып тұрып айтқан үкімдер. Осыған салыстыратын мен қазіргі заманның үкімін айтып берейін. Қазіргі заманда 20-шы ғасырда, 21 енді баратыр енді, 20-шы ғасырда Ибн Баз деген бір ғалым кісі өтті. Алла о кісінің жатқан жерін жайлы қылсын, өз рахметіне бөлесін. Бұл кісі Саудияда тұрақты фатуа комитеті деген комитет құрады. Сол комитетті құрып жатқанда былай деп айтылады. Біз пәленше-пәленше төленшелер бір 7 адам қол қояды. Біздің заманымызда 20-шы ғасырда мұжтахид ғалым болмағаннан кейін, көрдіңіз ба? Мұжтахид ғалым жоқ. Мұжтахид ғалым болмағаннан кейін дейді. Өзінде санап отыр. Ибн Усаймин Әл-Банидің де заманы сол заман. Бәрі замандас. Мұжтахид ғалым жоқ деп айтады бірақ. Мұжтахид ғалым болмағаннан кейін біз жетеуіміз осы комитетті құрдық. Соның орнына біз фатуа беріп отырамыз. Яғни бір адамның қызметін 7 адам атқарып отыр да. Ал Абу Ханифада ондай бір адам емес, бір топ адам отырған. Бір масхабта, түсінесіз ба? Сол фатуаны мысалы, қазір сояқта сол замандағы шығарған фатуаны кейбіреулер жүрегіне қойып жүріп тыңдайды. Сол фатуаны міні-міні, жаңалдегі сол тұрақты комитеттің фатуасы деп, міні деп дәлел қылады. Міні мынандайға жауап болды, мынандайға жауап. Бірақ олардың барлығы ғалымдардың фатуалары да. Ал Абу Ханифаның мұжтахидтер жиналысында шыққан фатуаны айтсаңыз, бұл кісі қабылдамайды. Енді таңғаласыз, соншалықты парадокс, ірі сондай бір мықты ғалымдардың, мұжтахидтердің жиналысында шыққан нәрсе бар да, қарапайым доктор ғалымдардың арасында шыққан нәрсе бар. Екеуінің дастарханы екі түрлі емес па, дұрыс па? Сондықтан мен айтатыным, мен бірлікке шақырам халайық. Меккеге қажылыққа барған жігіттерден сұраңыз. Қажылыққа барғанда сіз намазды оқығанына қарап бөліне ме адамдар? Ешкім-ешкім намазында шаруасы жоқ. Бәрі жылап жүр Алла деп. Я Құдай, я Алла деп. Біреу қолын екі жанына түсіріп оқып тұр, біреу жүрегіне қойып оқып тұр, біреу қалай, енді әркім әр қалай оқып жатыр. Бұл жерде бәрі Аллаға барып әрекет жасап жатыр. Біз де сол сияқтымыз. Халқың арасында бірінші орында бірлік фарз. Сол бірлік үшін мысалы мынау біздің мәселен имам Абу Ханифаның сүннәтке сүйеніп, пайғамбардың хадистеріне, Құран-ы Кәрімге сүйеніп, өзінің білімімен шығарған іжтихадына еру әрбір сауатсыз адамның қолындағы және мойнындағы фарзы. Оған қарапайым көшедегі емес,
бір әжептеуір 20-шы ғасырға дейінгі, мәселен, мақыл жұртшылық мойындай, біраз мойындаған, біраз мойындамаған болса да, Ибн Таймия деген ғалым күсетті, біреулер жек көреді, біреулер жақсы көреді. Әрбір адам өзінің жақсылығы мен жамандығы бар. Сол кісі өзінің Мәджмуәл Фатава кітабында айтады. Сіз егер ижтихат жасауға шамаңыз жетпесе, ірі сондай мұжтахид ғалымның етегінен ұстаңыз деп бұйрық береді. Түсінесіз ба? Ал сол ірі ғалым Абу Ханифа ғой. Сол кісіден асқан ірі ғалым мысалы қандай нәрсе? Өйткені келесі сабақтарымызда, иншалла, біздің имам Абу Ханифа мазхабындағы білім дәрежесін айтып берем, иншалла, сіздерге. Абдулхай Лукнави деген кісі, бұл білім дәрежелерін түсіндіру үшін керемет үлкен ірі ғалымдардан, Шатиби, Суюти, Табари сынды ғалымдардың, Ибн Халдун сияқты ғалымдардың осы берген мұжтахид қаншаға бөлінетіндігі, және ғалымдардың дәрежесі қаншаға бөлінетіндігін айта келе, біздің имам азам мазхабында ғалымдар қанша дәрежеге бөлінеді, және кімнің дәрежесі қай жерде тұр, кімнің фатуасы қалай алынатындығын, иншалла, сіздерге кәміл, жақынырақ, ашық, айдын суретке, иншалла, суреттеп берем. Біз жоғарыда айтып өткеніміздей сахабалардың бір-біріндегі бауырлық сезімі сияқты сол сезімді өрбітсек екен. Жүрегіңіздегі менмендікті, тәкаппарлықты, екінші бауырыңызға деген жеккөрушілікті аттастаңыз, ол керек емес нәрсе. Ол біздің исламды тек қана аяқтан шалады, бізді тек қана күшімізден кетіреді. Халайық. Бір-бірімізді бауыр тұтынайық, бір-бірімізді жақын тұтынайық, қателігімізді көрсек кешірімді болайық. Сол қателігін көргеннен кейін соны айтуға әрекет жасаңыз, бірақ оның өзін қандай әсем әдеппен жеткізуге тура келеді. Әдепсіз жеткізу арқылы сіз оны астағфирулла жаман халге де түсіріп қоясыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның замандағы бір уақиға, Яман жерінен таудан түскен бір кісі келеді. Бұл әйгілі хадис, білесіздер. Сол бір кісі таудан түсіп, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мешітіне кіріп келеді. Мешіті кішкентай ғана мешіт қой, лайдан неғылған, табан лайдан. Сол мешітке кіріп келгеннен кейін жаңағыдай біраз отырады, бәрі сол ғибадат құлшылық жасап жатқан әл кісіні зәр қысып қалады да, орнынан тұрады да, теріс бұрылады да, зәр сындыра салады. Мешіттің ішінде ғой. Енді егер бір адам сөйтіп жатса, сіз не істер едіңіз қазір? Не істер едіңіз, иә? Астағфирулла да, енді ол, білмеймін, айтпаған сөз де қамайтын еді, ол енді уже бидғат, кафір, жаңағыдай астағфирулла, бір кететін еді ол енді, білмеймін, қайқа кетіп қалатынын. Прям қолыңызда дозақ болса, ішіне сақ қойасыз ананың ішіне, құлттап жеті құлтпенен. Сонда қараңызшы, рас, сахабаларда адам ғой. Тұрады да ішінде кішкентай жақтырмаушылық пайда болады да, гүріл пайда болады. Бір екеуі кішкентай қаттырақ айтып та қояды бұл кісіге, мына қылығың не, өй, тоқта дегендей. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды қараңызшы, адамзаттың ең керемет ұстаздарының бірі, тоқтатыңдар дейді, бітірсін соны дейді да. Себебі адам зәр сындырып жатқанда тоқтау қиын ғой, дұрыс па? Ол мүмкін емес нәрсе де, тоқтаса үстін білдіреді. Тоқтасын дейді да, өзі тоқтасын, үндемеңіздер дейді. Әптен тоқтағаннан кейін бір шелек су алып келші дейді. Бір шелек су алып келді, үстіне сеуіп жібереді, болды дейді, мешіт тазарды. Енді қандай проблема енді? Жұрттың ашуы басылды ғой. Өзін шақырып алады, келіңіз бер. Жанына отырады, тізесін тізесіне қояды да. Атыңыз кім? Пәленше. Жақсы, бауырым. Бұл Алланың үйі. Бұл жерде құлшылық, ғибадат жасалынады. Сондықтан мынадай нәжес шығару амалдары, дүниеуи істе, дүниеуи сөздер бұл жерге лайықсыз. Ол нәрсе сыртта жасалынады дейді. Бір ауыз сөзі қарапайым ғана. Сонда әл кісінің риза болғанығы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, «Я Аллахым, мені де, мына Мұхаммедті де өз рахметіңе бөле, қалғандарын бөлеме» дейді ғой. Ашуланып қалады ғой ана кісілерді, көрдіңіздер ма? Қайтарамыз деп қандай дәрежеге жетті да? Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тағы жымиятта айтады, «Алланың рахметі кең ғой, неге тарылтып қойдың» дейді. Сонан соң әлгісі амал жоқ, басын салбыратып, қолын жайып, «Я Аллахым, бүкіл мұсылмандарды өз рахметіңе бөлегейсің» деп айтады. Қараңызшы, яғни
қайсы бір мұсылман арасында екінші бір мұсылман қандай да бір сыйлассыздық, бір сондай бір қаттылық байқалса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи сол жерді бірден өшіруге әрекет жасаған. Сол жерді бірден екеуін достастырып, екеуін арасын қосуға әрекет жасаған. Сондықтан бауырлар, екі адамның сондай сөздерін бір сөзге кеп қалған, не бір түсініспеушілігін байқасаңыз, арасына түсіңіз да, екеуін жақтамаңыз. Керек жоқ, ол пенде ғой екеуі де. Бірден тоқтаң, бисмилла, тоқтаңыздаршы, бауырлар. Арабтарда бір әдемі әдет бар. Салли алан наби дейді. Пайғамбарымызға салауат айтты. Айтпаймын деп ешкім айтпайды ғой, астағфирулла. Салауат айт пайғамбарымызға деп. Саллаллаху алейхи ва саллям. Сен де айт, саллаллаху алейхи ва саллям. Айт, саллаллаху алейхи ва саллям. Болды, ашуында ұмытып кетеді сосын. Енді айтады, салауат айт дейді да. Жаңа дейді. Айтпаймын демейсің ғой, не дейсің? Саллаллаху алейхи ва саллям, саллаллаху алейхи ва саллям, саллаллаху алейхи ва саллям. Айт. Болды, бітті, болды. Терс бұрласты кетесіз, ашуыңызда, қалтаңызда қалады да сол күйі. Расында да, жаңа дейді, қараңызшы, Алланың зікірімен ғана, жай ғана тоқтата салды. Қандай әсем әдеттер. Сондықтан ұзын сөзін тоқтатайын, халайық, бірлік үшін әрекет қылайық. Осы халқымыздың бірлігі үшін, өзіміздің жаңалдегі білімімізді ары қарай өрбіту үшін де, тыныштығымыз үшін алсақ, иншалла тыныштық керемет береке. Сол тыныштыққа жетсек, қалғанның бәріне жетеміз деп ойлаймын. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.